министрлер кабинетін төрагасынын орун басары байсалов парижде ғырғы спортшыларының тамағашы жөнді жалған жалган таратқандарға чара көрүү керек деп есептейді. ал мындай билдирүүсүн fеceboкkтагы баракчасына қалтырды. анда бірі уч атайын фейк маалыматтарды таратып жатат жаналар алар деп атаған ушундай керемет күндері айрым жалған фейк видеоларды сөздері таратып жалпы улуттун биримдигине доо кетиргендерди қаға -қа чейин сөз еркендегі деп көріші керек деп салған. салган айтымында улуттун маңайын бузуп жалғанды таратуу жөн ең ээн емес.